Семейде 9-құмалақтан 9, 11, 13 жасқа дейінгі жасөспірімдер арасында жекелей чемпионат өтті. Жарыс 7-сімен 11-ші сәуір аралығын қамтыды. Турнирге Семей қаласы, Абай, Ақсуат, Аягөз, Бесқарағай ауданынан жиыны 68 адам қатысты. Толығырақ сюжетте. 9-құмалақ логикалық ойлауға, есте сақтау қабілетін арттыруға көмектесетін интеллектуалдық ойын. Соңғы жылдары Семейде 9-құмалақ ойыны дамып келеді. Оның бір айғағы осы чемпионат. Жарысқа қатысушылардың жас ерекшеліктері 9, 11, 13 жас аралығын қамтиды. Ұйымдастырушылардың айтуынша негізгі мақсат балалар арасында 9-құмалақ ойынын кеңінен насихаттау, салауатты өмір салтын ұстану. Турнирге Семей қаласынан бөлек Абай, Ақсуат, Аягөз, Бесқарағай ауданынан жиыны 68-ден астам оқушы қатысты. Бүгін бізде Абай облысының жасөспірімдер 9, 11, 13 жас арасында классика рапид блиц түрінен жекелей чемпионаты басталды. Енді осы жарысымыз бізге 5 күнге созылады. Жарыс реттемелі Швейцария жүйесімен 6 турдан болады. Жылдан жылда қатты дамып келе жатыр. Қазір айта кетсек, республика бойынша миллиондар болды ғой, соған дейін жетті. Бұрынғы кезде енді тоғызқұмалақты естігенде көрген кісілері аз болатын, қазіргі кезде енді қарқынды дамып келе жатыр тоғызқұмалақ ойынымыз. Қазіргі таңда тоғызқұмалақ спортына қызығушылық танытқандар саны күн санап артып келеді. Себебі бұл ойын түрі шыдамдылыққа үйретеді, математикалық қабілеттілігіңді дамытады. Қатысушылар арасында халықаралық, республикалық деңгейлерде топ жарып жүрген спортшылар да болды. Облыстың тәжірибелі спортшылары да турнирге жақсы дайындықпен келген. Мен тоғызқұмалақ ойынын өте қатты жақсы көремін. Себебі тоғызқұмалақ ойыны Қазақтың ұлттық ойыны, сонымен қатар 4000 жылдық тарихы бар. Тоғызқұмалақ өте қиын болғанымен өте қызықты. Осы тоғызқұмалақ ойынының арқасында мен есептеуді, әртүрлі есептерді шығаруды үйрендім. Сонымен қатар осы тоғызқұмалақ ойынының арқасында мен көптеген қалаларға, ауылдарға жарысқа бардым. Да. Мен тоғызқұмалақ ойынын таңдаған себебім тоғызқұмалақ ойыны өте қызықты ойын, және де өзіміздің қазақ ұлтының ұлттық ойындарының бірі. Тоғызқұмалақ ойынын ойнай отырып, тез шешім қабылдауға, сонымен қатар есептерді шығаруға үйренуге болады. Жарыс жеңімпаздары облыстық спорт басқармасының атынан грамоталармен марапатталды. Айта кетейік, жүлделі орынға ие болған тоғызқұмалақшылар 20 маусым күндері Қарағанды қаласында өтетін Қазақстан Республикасының чемпионатына жолдама алады. Аслан Ертісбаев, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы.